Ақш президенттігіне үміткер Дональд Трампқа жасалған қастандық үшін жауапкершілікті Ақштың құпия қызметінің басшысы Кимберли Четчелл өз мойнына алды. Бұл туралы Нью-Йорк Пост хабарлады. Басылының жазуынша, Четчелл экс-президентке жасалған шабуыл құпия қызметтің кейінгі 10 жылдықтағы ең үлкен оқылығы деп атаған. Аталған іс бойынша тыңдау Құрама Штаттардың өкілдер палатасында өтті. Естеріңізге сала кетейік, 13 шілдеде Пенсильвания штатындағы сайлау алды жиында Трампқа оқ атылып, құлағынан жарақат алған еді. Оның артында тұрған адам қаза тапты.